Ассаляму алейкум, азиз достлар, мубарек джума куныңыз хайырлы олсын. Заман программамызда бүгін бөлеміз олар аққында. Түневан ақшам Москвадан келген мұсафырлер ИЭТ, Қырым татар сиясетчилері, Меджлис ве муфти атазалары емек софрасында күн девамында кечірген көрішулер нәтижелерінен пайлаштылар. Эндіден соң Қырым пропискалары олмаған сакинлер, эчнеби ватандашлар оларақ сайлалар. Бүгін Харьков шәһәрендә «Хайтарма» фильмының нумайышы өткәреләчәк. Ахшам емегі дәвет ителген софрада. Түневан ахшам Ахмеджиттеки Гранд Хаят кавеханесінде Москвадан келген ЭЙЕТ, Қырым татар сиясетчилері, Меджлис ве муфти атазалары ве Джумхурият меморларынен көрішу кечірділер. ЭЙЕТ елбасшылығында Русия муфтилер шурасының елбасшысы Шейх Равиль Гайнуддин еді. Онен бірабер оның муавины Дамир Мухаммеддин ве белле Дин Алимы Шамиль Аляудинов. Емек софрасында мұсафырлер күн девамында кечірген көрішулер нәтижелерінен пайлаштылар. ЭЙЕТ эсас мақсад оларақ қыры мұсульманларының яшайшы проблемалары ве қайғыларыны эшітмек үчін келгенлеріні белгеледілер. Русия муфтисы қырым ве Русия мұсульманлары бірлікті олмақ керек олғанны білдірділер. Жан қалбымнан сайын муфти жанапларын сәлемлеп, кәнсіне чок тешекурлерімні білдірем. Бізні бойлы хүсні қабуллық елі кабул кылган үчүн, бизге һәр төрле имканиятлар берген үчүн, бизим эле кардашларча жан калыптан конушма, көрүшмө япкан үчүн, муфтиятта чалышкан иш адамдары эле, муфтиятта чалышкан дин адамдары эле бизге көрүшмөк ва конушмак имканияты берген үчүн. Мен ихлас қалбымдан бұ софрая, бұ бізім мәжлісімізге келген иш адамларын, саясатчыларыны, ғулемаларыны, ғалимларымызны, ханымнар һәм әфенділер әпінізі Русия мұсылманлары адымнан сөйгі ихлас қалыптан сәлемлім һәм сізе хызметлеріңізді Аллах Жанабы Хақ муаффақиятлер насып қылсайды дейіп, хайыр дұғада қалырым. Bugün çok görüşmelerimiz, konuşmalarımız bizleri Kırım'daki Kırım Müslümanlarının, Kırım Tatarlarından tanış olmak ve buradaki İslam Müslümanların iktişatı, vaziyeti nasıldır diye tanış olmaya geldiler. Bizler de hoş geldiniz diye kapılarımızı açtık. Artık bugün burada böyle sizin yolunuzda tanışmak ve yemek yemek bizler için büyük bir şereftir. Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилев Бельчикаға ел алды. Брюссельге иш зияреті черчевесінде Мустафа Джемилев Европа парламентінде Қырымдаки вазият ақында Марузанин чықышта бұлынажақ. Бельчикадаки көрішулерден соң Джемилев Америка Қошма Штатларына учажақ ве март 31 күні Бірлешкен Милетлер Тешкілятында кен тәлікесізлік кеңішінің топлашуында Қырымдаки вазият ақында Марузанин чықыш япажақ. Америкада зияреті девамында Украина халқ депутаты Мустафа Джемилев Украинаның Америка Қошма Штатларындаки элчисы Александр Моцик, сенаторы Джон Маккейн, векелер палатасының спикері Джон Боннернен көрушу жектар. Бонен бірабер о халқара барышық үчін Карнеги фондында чықышта бұлынажақ. Мұндан да ғайры Америка Қошма Штатларға зере чөчевесінде Джемилев анда Қырым татар ве Украин диаспорасыненде көрушмесі көзде тұтыла. Қырым пропискалары олмаған сакинлер мартының 18-інден башлап эчнеби ватандашлар оларақ сайлалар. Олар апрельнің 19-ына қадар Русия мейданлығыны терк етмек кереклер. Соңра есе олар яшамақ үчін весикаларны, яни вид на жительствоны азырламақ ләзім. Бұақта Ахьярдаке Русия Федераль Миграцион қызметінің темсілджісі Виктория Батва білдірді. Қайдайларыны бозғанлар есе месулетке желпітілежеклер. Эндіден соң қырымлыларға Украин четел паспортлары берілмеджек. Ярмадада Украина миграцион хызметі озышыны тоқтатты. Бұны девлет миграция рейсінің бірінжі муавины Виктор Шейбут білдірді. Оның айтқанына көре, бұндан әвел четел паспортларыны алмақ үчін весикаларыны тапшырғанлар, кенді паспортлары бойынжа Херсон шәрі Перекопска 168 адресі бойынжа мұраджат етмелелер.
Кырым эсеринден да 4 украин арбилерінің азат этілмесі бекленеле. Буақта вақтынже украин президентінің мемурет башының вазифелеріні беджерген Сергей Пашинский білдірді. Оның сөзлеріне бинаен туневын ақшам эсерден невбеттеки арбилер азат этілмек керек еділер. Бойкынже аран капитаны Савенко, укен лейтенант Филиппов ве баш старшыналар Атаян Вехмиль. Бонет берабер Сергей Пашинский украина сынларында вазет стабил ұлғанны білдірді. Хатырлатмақ кереке мар Артның 26-сында 4 украин командалары азат етілген еді. Туневан правый сектор фалетчелері Украины юқары шурасы янында пикет кечерділер. Бұның себебі правый сектор темсилджесі Сашко Билейнің өлдірілмесі олды. Наразычыларының эсас талабы Украина ічкі ішлер назира Арсен Аваковны истифаға йоламақ, весабық мұндафа назира Игір Тенюхны махкемеге йоламақтыр. Умуменесе акция штракчелерінің сайсы бір қач бен инсаны тешкелетті. Наразычылар озлерінен шыналарны кетіріп, Украина гимнны ижрайттілер. Неесе Геде наразычылар тархалдылар, лякин саба кене келмеге ишандырдылар. Сессиячилер эсе инсанларга бүгін Украина юқары шурасының невбеттен тыш сессиясына кечермеге сөз берді. Бүгін Харьков шерінді «Хайтарма» фильмның нумайшы өткерележек. Фильмның нумайшы АТР телевизион каналына десте көстермек мақсадынен тешкелетілежек. «Хайтарма» сат 18-де «Бомер» кинотеатрынды көстерележек. Бұнен берабер мартның 27-сінден башлап, бірінші қырым татар фильмы Днепропетровск шерінің «Правда» кино кинотеатрынды көстерележектір. Иште бұл вақытқа бұл бұзым сонки хабарымыз еді. Азиз достлар, күнде вамында юз берген хабарлер еле бұзым небеттеки заман программаларымыздан танышыла білежексіңіз. Көрішмек үзіре.